Сәлем, достар, қалайсыңдар? Менің атым Сәния. Ең бірінші лайк басып, қосылып кетіңіздер. Достар, ең бірінші сіздерге рахмет айтамын. Достар, сізге мен алмамды. Мен каналымда 100 қосылушы болдым. Сол үшін үлкен рахмет. Достар, бүгін де видеода аттым біздің үйге киетін киімдерім. Мен өзімнің ұнататын киімдерін қасып төлеймін. Ең бірінші осындай кофта маған ұнайды. Қараңыздаршы. Міне, ашылады. Ой. Ит. Достар, тұрмаса ойнап отырған еді. Мынау екеу. Біз киетін боламыз. Қараңыздаршы. Мысық тұрмаса ойнап отырғанда мысықпен. Бұны маған ата-анам сыйлады. Қандай әдемі сыйлық. Келесіге төсек. Бұл менде келесі шалбар. Достар, бұл менде шалбарымда. Менде осындай шалбарда осындай да бар. Бұл шалбар не үшін менде ұнайды? Өйткені бұл жеңіл. Қатты түйнедің. Кигенде оңай. Атасы ендеше киіп төсекем. Әкелі. Достар, бұл шалбар маған жеңіл. Бұның іші жұмсақ. Онда келесі киімде төсек. Достар, қараңыздаршы. Бұны мен көбінесе асанда киемін. Ал ендеше мен киіп төсетейін. Достар, бұл қандай жеңіл. Онда келесі киімге төсейік. Достар, ендеше мен келесі киім төсетейін. Бұл бізге шалбар. Осылай қыста оюда бар. Достар, сіздер білмейсіздер. Мен бұны көп киемін. Онда киіп төсетейін. Міне. Достар, бұл несінде? Достар, бұл жерде халдалдың бейнеті шешілген, мынандай да болады. Ендеше келесіден төсейін. Бұл бізге татты шалбар. Осымен керек. Достар, мен тәсім мынау суретке төсеткім келіп тұр. Достар, бұл несінде ханшайым? Бекен? Мында киіп тұрамын. Достар, міне. Достар, енді баста киім төсетейін. Тәсіл кез, тәсіл мен пижамамды киіп алам. Вау, магия! Енді салып алдым. Вау! Бүгінгі видеоны ұнаса лайк басып, қосылып кетіңіздер. Мен сіздерге сана өттісіз, еттісіз, қосылсын.